Иракта қос жарылыс салдарынан 12 адам қаза тауып, тағы 45 кісі жараланған. Оқыс оқиға елдің солтүстік шығысындағы Тусхарамату қаласында болды. Мұнда қалалық бассейн маңында екі жанкешті өздерін жарып жіберген. Дәрігерлер құрбандар саны артуы мүмкін деген болжам айтуда. Өйткені жарақат алғандардың көбі хал үстінде жатқан көрінеді. Әзірге ешбір топ болған оқиғаны мойын алған жоқ.